Көптен күткен жұлдызды соғыстар күштің оянуы фильмі ел назарына ұсынылды. Аталмыш туынды биыл 7-ші рет жарық көріп отыр. Бұған дейін өзге тілде сөйлеп келген жауынгерлер бұл жолы қазақ тілінде сайрады. Осындай атаулы оқиғамен қала әкімі Бауыржан Байбек жиналған қауымды құттықтады. Мақты ел боламыз десек, онда біздің тіліміз арғашанда бәрі оны біліп биіктен көріне беруі. Сондықтан осындай жобаларда ағылшын, неміс, француз тілдермен қатар тұрған қазақ тілі дүние жүзінде біздің қазақтарымыз тұратын, оны өз тілінде көре алады. Сондықтан сіздерді құттықтаймын. Аталмыш туынды болашақ қауымдастығы мен Нұр Отан партиясының қолдауымен қазақшаға аударылды. Қазақ тілінің бүгіні мен болашағы үшін осындай фильмдер жарық көруі тиіс, дейді дубляждың режиссері Тимур Балымбетов. Қазақ тілінде жылына 3-4 ақ премьера тұсаукесер шығады да, сондықтан өз балаларымыз үшін, өз болашағымыз үшін, біздің еліміздің, тіліміздің дамуы үшін бұл өте маңызды жобалар деп ойлаймын. Бұл фильм өткен ғасырдың 70-ші жылдарында алғаш рет жарық көрген. Содан бері араға жылдар салып, өз шығарылымын жалғастырып келеді. Фантастикалық жанрдағы аталмыш туынды сол кездің өзінде қалың көпшіліктің жүрегінен орын алған. Ондағы жауынгерлердің бірі Кайло Ренді қазақшаға сөйлету актер үшін қиыншылық тудырыпты. Бұл фильмде Кайло Рен деген бағанағы образы дубляж жасаймын. Бұл образдың жарты фильмінде маскамен жүреді, жарты фильмінде маскасы жүреді. Сол синхронға егер қарайтын болса, синхронмен жұмыс істегенде кішкене аздап қиыншылықтар болды, неге десеңіз оның не аузы да көрінбейді. Осыншама еңбек жұмсалған туынды сапалы аударылған деседі. Оның бағасын өздеріңіз көрген соң беретін боласыз. Ең бастысы, сүйікті кейіпкеріңіз енді қазақ тілінде сөйледі. Бұл да ана тіліміздің дамуына айтарлықтай үлес қосады деген сенімдеміз.